Қазақша сөйле, өзіңнен баста. Қазақстан Республикасы президентінің болашақ халықаралық стипендиясы стипендианттарының қауымдастығы. Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай 2016 жылы қазақ тіліне дубляждалған алғашқы «Джунгли» кітабы кинокартинасының әлемдік премьерасы қарсаңында алдын ала көрсетілім өтті. Режиссер Джон Фавроның «Джунгли» кітабы атты жаңа туындысы қазақ тіліне аударылған 14-ші фильм. Жобаның ұйымдастырушылары Marvin компаниясының қолдауымен болашақ қауымдастығы, бас демеушілері Банк РБК акционерлік қоғамы, эксклюзив строй жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Ролик 4000-нан астам көрсетілімдерді жинаған. Теледидар, соның ішінде республикалық және аймақтық бұқаралық ақпарат құралдары, 100-ге жуық материалдар, акциялар мен фильмнің қайырымдылық көрсетілімдері ұйымдастырылды. Ақпараттық қолдау көрсеткен Хабар агенттігі, Gakku TV телеарнасы және Tengri News KZ ақпарат агенттігі. Фильмнің дубляжы қазақстандық Арай Медиа Групп студиясында жүргізілді. Алдын ала көрсетілім кинопарктың ең жақсы дәстүрінде өтті. Фильмдегі оқиғаның желісі, тропикалық орман, джунглидің шынайы кейіпкерлері, кішкентай Мауглидің ой санасының біртіндеп қалыптасуы қазақстандық көрерменнің жүрегін жаулап алғаны сөзсіз. 26 мамырда Қазақстан кинотеатрларында Disney студиясының Алиса айнаның арғы бетінде атты көркем фильмі қазақ тілінде жарық көрді. Қазақ тіліне дубляждалған Алиса айнаның арғы бетінде кинотуындысы болашақ қауымдастығының 15-ші голливудтық фильмі болып табылады. Қазақ тіліндегі нұсқаның дубляж режиссері Айжан Жамшитова бұрын «Джунгли» кітабы, Күлбике, Малефисента фильмдерінің, Көліктер анимациялық фильмінің және тағы басқа жобалардың дубляжына қатысқан. Алиса айнаның арғы бетінде фильмінің алдын ала көрсетіліміне жоба идеясының авторы, болашақ қауымдастығының құрметті мүшесі, Алматы қаласының әкімі Бауыржан Байбек. Кинокартинаның алдын ала көрсетілімі Астана және Алматы қалаларында Нұр Отан партиясының, Алматы қаласының әкімшілігінің қолдауымен өтті. Қайран қалып тұрам мен суға қарап, ғажап нені іздеймін, бірақ соны білмеймін. Мультфильм өте қызықты және ең бір ерекшелігі ол музыкалық мультфильм, мюзикл деп айтсақ болады. Және ол жерде мен тек қана Моананы дыбыстаған жоқпын, Моанамен бірге ән шырқадым. Disney компаниясының өнімі бірінші рет қазақ елі даласында Моана мультфильмі мюзикл жанрында шығып жатыр. Арай медианың қолтаңбасынан бұл шатаспасам 20 шақты Голливудтық өнімдер, Disneyдің өнімдері қазақшаланып, дыбысталып, көрерменге жол тартып жатыр. Бұл өте қуантарлық жағдай. Бұл біздің мемлекет тілді дамытуға өте үлкен әсері бар, ықпалы бар жоба. Сондықтан бұндай дүниелер өте көп болу керек. Ол музыкалық болуы мүмкін, музыкалық болмауы мүмкін, бірақ қазақ тіліне аударылу керек.
кетемін. Мұнда ғажап барлық жандар, ақ пейілді адамдар. Анық әрбір адам осы жерде атқарған өз міндетін, мен де еңбек етем талмай. Кинокартина бұған дейінгілерден сәл өзгерек. Неге? Өйткені бұл жерде графикалық тұрғыдан, экшн тұрғысынан, барлық жағынан ерекшеленіп және бір саты жоғары тұрды деп ойлаймын. Актерлармен жұмыс істеген керемет өтті, маған қатты ұнады. Өйткені әрбір рөлге, әрбір кейіпкерге жан тәнмен беріліп жұмыс істеп керемет қызмет атқарды. Сондықтан да тез өтті, өте сондай позитивті тұрғыда барлығы жақсы өтті. Сендер көтерілісшісіңдер. 2017 жылы мамырдың 3 мен 4-інде Астана, Алматы және Орал қалаларында әлемдік көрерменнің сүйіспеншілігіне бөленген галактикааралық қаһармандардың шытырманды оқиғаға толы кинотуындысының екінші бөлімі «Галактика сақшылары 2» фильмінің арнайы жабық көрсетілімдері өтті. Таңғажайып әлемдер, ғарыш соғыстары, сюжеттің күтпеген өзгерістері мен әйгілі әзілдер жаңа блокбастердің көрермендерін Marvel студиясы әдеттегідей өз дәстүрі бойынша қуантқаны анық. Фильммен жұмыс жасау керемет қызықты болды. Себебі бұның жанры тек қана фантастика емес, сонымен қатар өте көңіл жақсы көтеретін комедия. Әрине бір қолайсыз сәттер де болды, аудармаға келгенде, үлестіруге келгенде кейбір қиындықтар болды, дегенмен де бір жақсы нәтижеге жеттік деп ойлаймын. «Галактика сақшылары 2» фильмі Болашақ корпоративтік қоры ағымдағы жылдың екінші аударған фильмі және 2011 жылдан бері аударылып келе жатқан 19-шы фильмі болып есептеледі. Жобаның демеушісі Unicom Business Group жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Қазақ дубляжының режиссері, театр, кино актері Шахмұрат Ордабаев болды. Бұл фильм оның мансабындағы алғашқы режиссерлық тәжірибе болды. Ал жалпы жоба аясындағы 6-шы жұмыс екен. Бұдан бұрын Шахмұрат дубляж актері және режиссер көмекшісі ретінде танылған болатын. Көрнекті, бірегейлі және кей кезде есер мінезді кейіпкерлер жаңа қарқында қайтып келеді. Бірінші фильм отбасының құрылғаны туралы, ал «Галактика сақшылары 2» отбасы болу деген не екені туралы сипатталған. Фильмнің өзі өте позитивті, көңілді, комедия, қызықты жерлер көп. Әсіресе менің кейіпкеріме қатысты сондай қызық, күлкілі сондай жағдайлар өте көп болды. Болашақта тағы да Америка, орыс фильмдерінің қазақша тілде болуына біз қуанамыз және де сол фильмдерде қатысуға да үлкен үміт артамыз. Сондықтан қазақ тілін жандандыра берейік. Бүгінгі «Галактика сақшылары 2» фильмінде Оскар сыйлығының номинанты Вин Дизель, Сильвестр Сталлоне секілді атақты актерлар ағылшын тіліндегі нұсқасында қатысқан болса, қазақ тілінде басты рөлдегі қаһармандарға өз дауыстарын сыйлағандар қатарында Тимур Пиязов, Руслан Сеңкебаев, Ержан Жарылқасынов және тағы да басқа жалпы саны 35-ке жететін актерлар бар. Астана мен Алматы қалаларында дәстүр бойынша алдын ала көрсетілім Сарыарқа сауда ойын-сауық орталығының Кинопарк 8 IMAX, Есентай Мол сауда ойын-сауық орталығының Кинопарк 11 IMAX кинотеатрларында өтті. Орал қаласының арнайы көрсетілімі Сити Центр сауда орталығының Cinema Park кинотеатрында өткізілді. Фильмнің көрсетілімдеріне жобаның бастаушысы, Болашақ қауымдастығының құрметті мүшесі Алматы қаласының әкімі Бауыржан Байбек, Болашақ қауымдастығы кеңесінің төрағасының қызметін атқарушысы, парламент мәжілісінің депутаты Бақтияр Мәкен, Болашақ қауымдастығының мүшесі Батыс Қазақстан облысының әкімі Алтай Көлгінов, дубляж актерлары, демеушілер, мәдени және шығармашылық интеллигенцияның өкілдері, жазушылар одағының өкілдері, сонымен қатар балалар үйінің тәрбиеленушілері, блогерлер, жастар ұйымдары, бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері қатысты. Бұл тамаша жоба болды және де осы әрі қаратай үлкен жобалармен әрі қарай жалғасын тауып, болашақта бүткілін тек қазақ тілінде жасағанға аса ризамын.